Рейд жұмыстары Бадамнан басталды. Мұнда шомылуға рұқсат етілмеген жерде суға сүңгіп жүргендер баршылық. Телеарна камераларын көрген балалар лезде қаша жөнелді. Төтенше жағдайлар басқармасының мамандары шомылуға келген және жолшыбай өтіп бара жатқан балаларға қауіпсіздік шаралары ескертілген кітапшаларды таратты. Бадам өзеніне тек шомылу үшін ғана емес, балық аулау үшін де келетіндер бар. Суға шомылуға болмайды деген тақташа тұрса да, ешкім аса назар аудармайтынға ұқсайды. Бір ай бұрын осы жерде жас бала суға кетіп мерт болған. Жол патрульдік қызметтен үш наряд түседі, үш сменда. Үш сменда, әр нарядта екі адамнан бар. 18 адам бір күнде бір сутка түседі бұл жерде. Және осы Бадам өзенінің бойында олар полиция қызметкерлерімен әртүрлі құқық бұзушылықтар анықталып, оларға, конечно, әкімшілік хаттамалар жазылады. Нақты жазылды. Нақты мынау Бадам өзенінің бойында кешке таман, кешкі салқында келіп, ішімдік ішет, оларға хаттама жазылады. Құтқарушылардың айтуынша, шомылу кезінде адамдар қауіпсіздікті сақтамайды. Мас күйінде түсетіндер де бар. Облыс аумағында 41 су айдыны бар болса, тек соның төртеуінде ғана суда құтқару қызметі бар. Сондықтан тұрғындарға сақтық шараларын жиі ескертіп тұруға тура келеді. Бадам өзенінде бір қайғылы оқиға орын алып, бір жас бала тұншығып жатқан кезінде полиция қызметкерлерімен құтқарылған болатын. Қазірде өздеріңіз көріп отырсыздар, мынау әлі құрылысы аяқталмаған өзенде шомылу қарқынды жүргізіліп жатыр. Негізінен жас балдар шомылады. Мынау ағыстың асты жағына қарай тура жанында шомылады. Ағыстың асты жағында қарай қандай иірім бар екенін, оның астында қандай судың астында көрінбей жатқан қой тастар бар екенін ешкім білмейді. Соның кесірінен аяқтары қыстырылып қалып, балдардың суға кету қайғылы оқиғалар орын алып отыр. Рұқсат етілмеген аумақта шомылған балалардың ата-аналарына алдымен түбі тексерілмеген айдында шомылудың қауіпті екені түсіндіріледі. Егер қайталанып жатса, хаттама түзіліп, айыппұл салынады. Айта кетейік, қала ішіндегі су бұрқақтарында да шомылуға тыйым салынған. Эльмира Мықтыбаева, Антон Семенов, Нарньюс.